сенат төрағасы еліміздің бас равині еша акагенді қабылдады мәулен әшімбаев бейбітшілік пен келісімді қамтамасыз етуде едей қауымы мемлекеттің маңызды серіктесі екенін айтты аталған дін өкілдері мәдениет пен руханияттың дамуына үлкен үлес қосып отырғанын атап өтті тараптар әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съездерінің қорытындыларын іске асыруға қатысты пікір алмасып дін диалогты нығайту мәселелерін талқылады мәулен әшімбаев съездің халықаралық деңгейде мойындалғанын және жаһандық өркениетаралық диалогтың маңызды тетігіне айналғанын айтты сондай ақ мәулен әшімбаев ватиканның қазақстандағы апостол френсис асизи Чуликатпен кездесті Тен аралық диалогты дамыту және қоғамдық келісімді нығайту мәселелері сөз болды сенат төрағасы қоғамда толеранттылық түрлі дін мен этнос өкілдеріне құрметпен қарауды дәріптеп жүрген қазақстандағы католик шіркеуінің жұмысына тоқталды айта өтейік қазақстан мен вадикан арасындағы дипломатиялық қарым қатынасқа жыл толып отыр